107-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы пайыздар. Сабақты бастамас бұрын каналымызға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз біз үшін өте маңызды. Бірінші есеп. Диаграмманы қара, сұрақтарға жауап бер. Тұрмыстық қалдықтың қанша пайызы өңдеуге жарамды? Бұл экологиялық мәселелерді шешуде қандай маңызға ие? Бізде 100% тұрмыстық қалдықтар берілген, және оның 60%-ы сармен бейнеленгені бұл өңдеуге жарамды, яғни қайта өңдеп басқа заттарға пайдалануға болады. Ал 40%-ы бұл қалдық, яғни жарамсыз. Демек, біз тұрмыстық қалдықты 100% деп алатын болсақ, онда тұрмыстық қалдықтарды 40%-ға дейін азайтуға болады, ал 60%-ын қолдануға болады. Келесі екінші есеп. Сұраққа жауап бер. Ойлан. Егер 1% дегеніміз санның 100-ден 1 үлесі болса, оны қалай табуға болады? 900 килограммның 1%-ын ше, 1800 теңгенің 1%-ын ше. Яғни, кез келген пайызды санға айналдыру үшін оны 100-ге бөлу керек. Яғни, 1% дегеніміз санға айналдырсақ, осы 1-ді 100-ге бөлеміз. Демек, 900 килограммның 1%-ын табу үшін, яғни, ол үшін біз осы 900-ді 100-ге бөлеміз. Яғни 100%. Сонда 900-ді 100-ге бөлетін болсақ, бізде 9 шығады. Демек, 900 килограммның 1%-ы бұл 9 килограммға тең. Келесі 1800 теңгенің 1%-ын қалай табамыз? Ол үшін 1800-ді 100-ге бөлеміз. Сонда 18 шығады. Демек, 1800 теңгенің 1%-ы 18 теңгеге тең екен. Келесі үшінші есеп. Есепте 4500 килограммның 1%-ын, 5%-ын, 15%-ын табу керек. Ол үшін біз 4500-ді 100-ге бөлеміз, яғни мына тұрған санның барлығын 100-ге бөліп шығамыз. Және осы берілген сандарға көбейтеміз. Сонда 4500-ді 100-ге бөлсек, бізде 45 шығады, 45-ті 1-ге көбейтсек, 45. Яғни 45 килограмм. Келесі 4500-ді 100-ге бөлсек 45, ал 45-ті 5-ге көбейтсек 225 килограмм шығады. Келесі 4500-ді 100-ге бөлсек 45, ал 45-ті 15-ге көбейтсек 675 килограмм шығады. Дәл осылай қалған есептерді шығарайық. 29000-ді 100-ге бөлсек 290-ға тең, ал оны 1-ге көбейтсек 290-ның өзі, яғни 290 теңге. Келесі 290-ды 5-ге көбейтсек 1450 теңге шығады. Келесі 290-ды 15-ге көбейтсек 4350 теңге шығады екен. Келесі 360 000-ды 100-ге бөлсек 3600-ге тең, ал 3600-ді 1-ге көбейтсек 3600 метр. Келесі 3600-ді 5-ге көбейтсек 18000 метр шығады. Келесі 3600-ді 15-ге көбейтсек 54000 метрге тең болады екен. Келесі төртінші есеп. Есепті шығар. Ата-анасы Айнаға ай сайын 1200 теңге береді. Айна бұл ақшаның 10-нан 1-ін қыздарға арналған журналға, 3-тен 1-ін мектеп дәмханасына жұмсайды. Ал қалған ақшаны жаңа телефон алу үшін жинайды. Айна телефон алу үшін қанша қалдырып қояды? Ең алдымен біз 1200-дің 10-нан 1-ін табайық. Ол үшін 1200-ді 10-ға бөлейік. Сонда 120 шығады, яғни 120 теңге. Демек, Айна 120 теңгені журналға арнайды, яғни қыздарға арналған журналға. Келесі 1200-ді 3-ге бөлейік. 400 шығады. Демек, ол дәмханаға 400 теңге жұмсайды. Дәмхана 400 теңге. Ал енді қалған ақшаны жаңа телефон алу үшін жинайды. Яғни бізде барлығы 1200 теңге бар еді. Оның 120 теңгесін және 400 теңгесін жаратты. Сонда бізде барлығы 520 теңгені жаратады. Сонда барлық ақшадан осы 520-ны азайтсақ, бізде
680 теңге қалды. Демек ол 680 теңгені телефон алу үшін жинайды. Келесі 5-ші тапсырманы орында А есебінде бөлшек түрінде жаз. Яғни берілген өлшем бірліктер 1 дециметрдің қандай бөлігін құрайды? Ең алдымен 8 сантиметрден бастайық. 8 сантиметр 1 дециметрдің қандай бөлігін құрайды? Біз білеміз, 1 дециметрде 10 сантиметр бар. Немесе 100 миллиметр. Сонда 1 дециметрдің қандай бөлігін табу үшін осы 8-ді 10-ға бөлеміз. Сонда 10-нан 8 дециметр. Келесі 4 сантиметрдегі дәл осылай 4-ті 10-ға бөлеміз. Келесі 36 миллиметр. Енді бұл миллиметр болғаны үшін біз 100-ге бөлеміз. Сонда 36-ны 100-ге бөлейік. Және келесі 83 миллиметр. Яғни 83-ті 100-ге бөлейік. Енді келесі Ә есебі пайыз түрінде жаз. 15 миллиметр 1 дециметрдің қандай бөлігі? Яғни 15 миллиметр тең болады. Яғни 15-ті 100-ге бөлейік. Ал бұны пайыз түрінде жазсақ 15 пайыз. Келесі 45 миллиметр. Бұл жерде де 45-ті 100-ге бөлейік. Яғни пайыз түрінде жазсақ 45 пайыз. Келесі 75 миллиметр. 75-ті 100-ге бөлейік. Сонда 75 пайызға тең. 69 метр квадрат, 20 метр квадрат, 50 метр квадрат бір соттықтың қандай бөлігін құрайды? Яғни жоғарыға жасайық. 69 метр квадрат. Яғни 69-ды 100-ге бөлеміз. Және пайыз түрінде жазсақ, ол 69 пайыз. Келесі 20 метр квадрат, яғни 20-ны 100-ге бөлеміз, пайыз түрінде жазсақ 20 пайыз. Келесі 50 метр квадрат, яғни 50-ді 100-ге бөлеміз, сонда пайыз түрінде жазсақ 50 пайызға тең. Келесі 6-шы есепте. Біз ең алдымен бірінші амал қосу амалы, екінші қосу амалы. Бірінші есепте берілген сандарды қосайық. Яғни 58.265-ке қосамыз 6.529.576. 5-ке 6-ны қоссақ 11. 1 жазылып 1 ойда. 6-ға 7-ні қоссақ 13. Ойдағы 1-ді қоссақ 14. 1 4 жазылады 1 ойда. 2-ге 5-ді қоссақ 7. Ойдағы 1 мен 8. 8-ге 9-ды қоссақ 7. 1 ойда. 5-ге 2-ні қоссақ 7. Ойдағы 1 мен 8-ге тең. Және 5-ке және 6 өздері жазылады. 6.587.841. Енді осы санға 47.654-ті қосу керек. Яғни 6.587.841-ге қосамыз 47.654-ті. 1-ге 4-ті қоссақ 5, 4-ке 5-ті қоссақ 9, 8-ге 6-ны қоссақ 14, 4 жазылып 1 ойда, 7-ге 7-ні қоссақ 14, ойдағы 1 мен 15. 5 жазылады 1 ойда. 8-ге 4-ті қоссақ 12, ойдағы 1 мен 13, 1 ойда. 5, ойдағы 1 мен 6. Және 6-ны көз түседі. Демек, бірінші есептің жауабы 6.535.495. Келесі екінші есепті орындайық, яғни азайту амалы. 100.585.870-тен азайтамыз 78.908.765. Бір қарыз берейік, 10-нан 5-ті азайтсақ 5-ке тең. 7-нің біреуі қарызға кетті, 6 қалды. 6-тан 6-ны азайтсақ 0. 8-ден 7-ні азайтсақ 1. Бір қарыз берейік, 15-тен 8 азайтсақ 7.
8-дің біреуі қарызға кетті, 7 қалды. 7-ден 0 азайтсақ 7. Тағы бір қарыз берейік, 15-тен 9 азайтсақ 6. Так. 10-ның біреуі қарызға кетті, 9, 9-дан 8 азайтсақ 1. 10-ның біреуі қарызға кетті, 9, 9-дан 7 азайтсақ 2. Демек, бізде 21 миллион 677 мың 105 қалады екен. Келесі, үшінші, бұл бізде көбейту амалы. Яғни 560-ты көбейтеміз 201-ге. 0-ді көбейтпей-ақ, соңына тіркеп жаза салайық. 1-ді 6-ға көбейтсек 6, 1-ді 5-ге көбейтсек 1-ді 6-ға көбейтсек 6, 1-ді 5-ге көбейтсек 5. Келесі 0-ді көбейтсек өзі шығады. 2-ні 0-ге көбейтсек 0, 2-ні 6-ға көбейтсек 12, 2 жазылып бір ойда. 2-ні 5-ге көбейтсек 10, ойдағы 1 мен 11. Енді қосайық. 0-дің өзі түседі. 6-ға 0-ді қоссақ 6, 5, 2, 1, 1. Сонда жауап 112.560 шығады. Және ең соңғы бізде бөлу. Яғни 311.742-ні бөлеміз 502-ге. Біз 3117-тен қайрайық және 6-дан берейік. Көбейтсек бізде 3012 шығады. Сонда азайтсақ 5, 0, 1. 4-ті орнына қояйық. 1054-ті 502-ге бөлейік, 2-ден береміз. Ал көбейтсек 1004. Сонда азайтсақ 0, 50 шығады. Және соңғысы 2-ні түсірсек, 502-ні 502-ге бөлсек 1. Және азайтамыз 0. Сонда 601-ге тең. Келесі 7-ші есеп, супермаркетте бағаның 5%-ға төмендегені жарияланды. Тауарлардың құны неше теңгеге төмендейді? Сонда біз алдымен ескі бағасы 200 теңге еді, 5% жеңілдік болды. Демек, алдымен 200-ді 5-ке көбейтейік. Яғни 5%-ді санға айналдырсақ, ол бізде 5 бөлінген 100. Яғни ең алдымен 200-ді 5-ке көбейтіп 100-ге бөлу керек. Сонда 200-ді 5-ке көбейтсек 1000, 1000-ды 100-ге бөлсек 10. Демек, мына 200 теңгелік сүт 10 теңгеге арзандаған. Сонда оның бағасы 200 теңге еді. Ол 10 теңге арзандаса, демек 190 теңге болған. Яғни 10 теңге арзандады, демек 190 теңге болған. Келесі 400 теңгені де дәл солай есептейік. 400-ді 5-ке көбейтіп, оны 100-ге бөлейік. 400-ді 5-ке көбейтсек 2000-ға тең, ал 2000-ді 100-ге бөлсек 20 теңгеге тең. Демек, 400 теңгенің 5% жеңілдігі 20 теңге, ал азайтсақ 380 теңге. Келесі 500. 500-ді 5-ке көбейтіп, оны 100-ге бөлейік. Сонда 500-ді 5-ке көбейтсек 2500, оны 100-ге бөлсек 25. Яғни 500 теңгенің 5% 25-ке тең. Ал азайтсақ, сонда 475 теңге болған. Келесі 300 теңге, яғни 300-ді 5-ке көбейтіп, оны 100-ге бөлейік. 300-ді 5-ке көбейтсек 1500, 1500-ді 100-ге бөлсек 15-ке тең. Яғни 300 теңгенің 5% 15-ке тең, ал азайтсақ 285-ке тең. 8-ші есеп, кестедегі мәліметтер мен сызбаны пайдаланып, кездесу қозғалысына және қарама-қарсы қозғалысқа есептер құрастыр. А есебін қарастырайық. Былай болсын. Жүрдек пойыз 220 км/сағат жылдамдықпен жүрді, ал жүйрік пойыз болса 140 км/сағат жылдамдықпен жүрді. Олар 3 сағаттан кейін қандай қашықтықта болды? Ол үшін біз екі жылдамдықты қосайық. Яғни В жақындау қосу үшін 220-ға 140-ты қосамыз. 360 км/сағатқа тең. Енді олардың арасындағы қашықтықты табу үшін, яғни осы
жақындау жылдамдығын уақытқа көбейтеміз. Демек 360-ты 3-ке көбейтейік, сонда 1080-ге тең. 1080 километр. Келесі әй есебінде былай деп құрастырайық. Жүк пойызы 65 км сағат жылдамдықпен жүрді, ал жеңіл автокөлік 85 км сағат жылдамдықпен жүрді. Олар бір-біріне қарама-қарсы бағытта қозғалып келе жатыр, және олар 5 сағаттан кейін қандай қашықтықта болды. Яғни олардың алыстау жылдамдығын табайық. Ол үшін 65-ке 85-ті қосайық. Бізде 150 км сағат шығады. Ал қашықтығын табу үшін осы В алыстауға т-ны көбейтеміз, яғни жылдамдық пен уақыт. Сонда 150-ге 5-ті көбейтейік. Демек олардың ара қашықтығы 750 км болады. Келесі 9-шы есеп, есептің шартын оқы, есепте артық мәліметтер бар ма? Қалалардың ара қашықтығы 720 км. Олардан таңертеңгі сағат 8-де 2 туристер тобы бір уақытта бір-біріне қарама-қарсы шығып бір қалыпты жүріп отырды. Олар 16 күннен кейін бірінші қаладан 320 км қашықтықта кездесті. Әр топ күніне қанша километр жүріп отырды? Яғни бізде топтың шығу уақыты бізге қажет емес. Яғни олар таңертеңгі сағат 8-де 2 туристер тобы бір уақытта бір-біріне қарама-қарсы шықты. Мына мәлімет бізде артық. Ал әр топтың күніне қанша километр жүріп отыратынын табу үшін ең алдымен біз 16 күннен кейінгі бірінші қаладан қандай уақытта кездескенін табайық. Ол үшін 320-ны 16-ға бөлейік. Сонда 20 км сағат. Демек, бұл бізде бірінші топ еді. Келесі, екінші топты табу үшін мына 720 километрден 320 километрді азайтайық, сонда 400 километр. Бұл бізде екінші топ. Енді осы 400-ді 16-ға бөлейік, сонда бізде 25 километр сағат. Демек, бұл бізде екінші топтың жүргені уақыты. Екінші топ. Демек, бізде бірінші топ 20 км сағатпен жүрсе, екінші топ 25 км сағат жылдамдықпен жүрген. Келесі 10-шы тапсырманы орында. Телефонда 749 цифрларынан тұратын кодпен бұғаттаудан шығаруға болады. Код 900-ден үлкен жұпсан екендігі белгілі. Кодты ата. Бірінші 9-дан басталатын 3 таңбалы сан құрастырайық. Ол бізде 947 және 974 деген сандар. Енді бізде сан 900-ден үлкен, яғни екі санымыз да 900-ден үлкен, бірақ ол жұпсан болу керек. Ал жұпсан дегеніміз ол 2-ге қалдықсыз бөлінетін сан. Бізде 947-нің соңғы цифры 7 саны, ал 7 2-ге бөлінбейді. Демек, бұл сан код емес. Ал 974-тің соңғы цифры 4 2-ге қалдықсыз бөлінеді. Демек, 974 жұпсан, әрі 900-ден үлкен, демек, біздің кодымыз 974. Келесі 11-ші есеп, есепте 2000 теңгенің 1%, 3%, 5% табу керек. Ол үшін біз берілген сандарды 100-ге бөліп аламыз және мына тұрған сандарға көбейтеміз. Яғни 2000-ді 100-ге бөлсек 20-ға тең, 20-ны 1-ге көбейтсек 20, 20-ны 3-ге көбейтсек 60, 20-ны 5-ге көбейтсек 100 теңге. Келесі 3600-ді 100-ге бөлсек 36, 36-ны 1-ге көбейтсек 36, 36-ны 3-ге көбейтсек 108, ал 36-ны 5-ге көбейтсек 180 теңге болады.